Ох, ё-моё, қатып ұйықтап қаппын ғой. Мә, тұрайын құрсын, ё-моё. Қатып ұйықтап қаппын ғой. Қой құрсын. Или ше, бүгін пока жұмыс істемей ақ қояйыншы мен. Жұмыс істегім келіп тұрған жоқ натуре ше. Кәні, о, қалайсыңдар, е, жителдер, чё там? Е, Нурик, Нурик, ана жақта сені анау читер дей ма, бір хакер дей ма, про дей ма, біреулер шақырып жатыр. Баршы өзің. Кім? Аналар ма? Не болып жатыр ана жақта? Көріп келейін қазір. Е, чё там, е? Қалайсыңдар? Е, Нурик, сені күтіп уже қаншама уақыт күттік қой сені, ё-моё, тұрмайсың ба ұйқыңнан? Енді ұйықтаймыз ғой біз де, енді қатты шаршағанмын. Не болды, айта бер, хакер. Е, қысқасы, біз про екеуміз келіп тұрмыз конкретно ше. Осы кімдікі мықты конкретно? Машина времени конкретно кімдікі мықты екенін дәлелдесейші, видеоға түсірсейші өзіңді. Сол, в общем, түсірсей, короче. Так, хакер. Так, мен түсінбей тұрғаным, про тұр, сен тұрсың. Ал қалғандары қайда? Нуб қайда? Анау кім еді? Бок па еді? Сол қайда? Зевс, иә, Зевс қайда? Е, олар бар ғой, келе алмаймыз деді, сосын өздерінің машина времениларын жіберіп жіберді. Про екеуміз келіп тұрық конкретно. Давай тексеріп тастайық, оларға да айтамыз ғой. Или сенің видеоңды көре салады ғой конкретно ше. Е, болды ғой онда. Онда тексере берейін. Давай, давай, ну, смело әрқайсысынан видео түсіріп таста онда. Онда видеомды бастап алайын мен. Хей, ассалаумағалейкум, достар, сендермен Нурик, қалайсыңдар, достар? Короче, мені қазір хакерна пролар мені машина временяларын кімдікі мықты екенін тексер дейді. В общем, чай, тамақтарыңды алып отырыңдар. Бүгінгі влогымыз қызық болады. Ал енді видеомызға кеттік. Менімен бірге болыңыздар. Ал онда кеттім, давайте. Давай, давай, тексерші, Нурик. Еба, про, сенің дауысың қандай қандай. Онда мен нубтікінен бастаймын. Кеттік. О, кірдік ал. Ё. Ё-моё, мынаның іші күшті екен. Күшті екен дегенде енді жер жер енді. Ну, енді кешір. Ал енді машина временін қосайық ал. Так, мына жерін бассаң қосылатын ба еді? А, все, все, все. Ей, ей, а, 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 ух, ух, басым ауырып кетті ғой, мына жаққа дейін жетемін дегенше, кәне, жеттік па, тоқтады ғой әйтеуір, дірілдетіп дірілдетіп қаным ішіп кетті. Так, құрсын, есікті ашайын. Ё-моё, чё за еба, нубтардың ауылы, серьезно? Нубтың ауылы ма мынау? Еба, базар жоқ. Базар жоқ, базар жоқ. Мынандай кустар шығарып қойған. Еба, фу, сасып жатыр ғой мына жер. Қой құрсын. Нубтың мысығы екен анау. Қой құрсын. Еба, церковьті қарасаңдаршы, ю, баспалдағын алып тастапты мына жерде, білмеймін не екенін. Так, ош, ема, базар жоқ. Топ болып шығыпты нубтың несі, базар жоқ енді. Ауыл енді сәл сасықтау ма, иә? Сәл қоңырлау ма, жителдері де қоңырлау екен. Е, чё там, е, жителдер? Ау, ау, я. Ё-моё, не болып жатыр мынау? Нубты қытай ма, нуб па, неме бәле? Мынаны қарасаңдаршы, нубтың лицосы зор да? Еба, базар жоқ, сапты, нуб. Нуб базар жоқ, нуб базар жоқ, өзінің бетін біледі, иә? Кәні, соны үй ау деймін, мынау ше, соны басып тұрған қарағанда. О, точно ғой. Точно, точно. Қоянның нелері. Ой, насыбай ма, какой-то, білмеймін, не зат екен. Не болса да енді. Тән кузницаға көрейікші, кіріп кузницаға. Ема, просто. Айбай, мынаның орынды. Бытшын шығарып көз тегіп, еба, насыбайлар ма, не зат мынау? Еба, сандықта дым жоқ екен, әрине, дым жоқ. Ё-моё. Не болып жатыр, құрсын? Ёптігідік. Мә, нубтың ауылы бұндай деп ойламадым. Базар жоқ, е. Ауыл. Мен вообще ауыл деп ойламадым. Басқа жерге шығамыз ба десем, базар жоқ. Қараңдар. Ё-моё. Біздің машина временіміз тұр. Қой құрсын. Не істеймізді білмей жатыр ғой ішім. Так, в общем, мына есікті ашып көрейін. Оу, еба, куст, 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 әйтеуір. Ой, құрсын, көрдік. Ал мә, ана дәу куст мүсін ба, дәу куст мүсін, базар жоқ, істеп қойыпты да. Қарасаңдаршы мына кустты, еба, базар жоқ, ұқсайды. Так, мынау көршімнің үйі. В общем, осындай. А шеттегі үйлерге барып көрейікші. Кеттік. Офигеть, просто офигеть! Мынаны қараңдар, огородтың орнына куст етіп қойған. Еба, ой, шеше, сасып жатыр ғой ана жақ. Не, мынаны қарасаңдаршы, ё-моё, мына үйлер, шеттегі үйлер. В общем, бәріне қараған екен. Ну, базар жоқ, иә. Еба, жер, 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 өзіне арналған жер ғой мынаның бәрі. Так, қой онда, мен машина времени бітіп бара жатыр. В общем, осындай ауыл екен. Ну, нормальный, күшті екен сенікі. Ал енді мен өзім әлеміме ары қарай хакерлерді ма. А, айтпақшы, пронкін көреді екенмін ғой. Давай онда, мына жерді басып жіберейік, басып жіберейік. Ух, еба, жеттік қой, точно жеттік па өз ауылымызға? Ё, жетіппіз ғой. Ойбай, басым айналып кетті ғой, натуре бар ғой. Ал енді келесін тексере берейік. Так, нубтың есігін жабайық. Че там, про? Мен сенікін тексерейін деп жатырмын енді. О, смело, Нурик, давай, давай, көр, менікі бәрінен мықты болады. Оны қазір көре жатамыз. Бля, басым ауырып кетті ғой. Ал кеттік, не болса да кірейін. О, бұда бір жақсы рычаг бар, кішкене ауыртпайды ау деймін. Анада рычаг жоқ, қасқа бүйтіп бұрап, бір нәрсені сындырып ашасың. Е, ал давайте, мен кетіп бара жатырмын уже. Так, бір тағы сыртынан қара жіберейік. Өте әдемі да. Нубтікі өте керемет. Нуб деппін ғой, пронікі өте керемет. Изумруд алмаздармен қапталған. Хакер тұр мына жерде. В общем, қой онда, көп ұзамай бара берейін. Ал кеттік. Түстік ау, ё-моё. Қой, құрсын онда. Ема, бұл не? Ё-моё, мынау точно пронікі ма? Серьезно, про? Мына жақта көптеген пролар тұр ғой. Ё-моё, миым ашып кетті ғой. Че за ауыл? Ема, мынаны қараңдар сендер, дәу алмазный блок. Шын алмаз ба, кән? Еба, тастай ғой кәдімгі шын алмаз. Еба, потолок, е, потолок, потолок екенсің, таза потолок, тұмар. Ё-моё, қарасаңдаршы. Ё, ана проның үйі сияқты ғой. Прон басып тұр, сосын кіреміз. Пока. Ё, церковьті қараңдаршы, церковь. Ё-моё, баспалдағына дейін бар. Еба, базар жоқ, е. Ой, міне алмай кеттік қой. О, шеше, баспалдағы бір ыңғайсыз екен, міне алмай тұрғансың. Короче, ю, мына жақта неше нелер охранять етеді. Тоқтаңдар, тоқтаңдар, мен бір қызық зат көріп қайттым, көріп қалдым. Қазір, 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 қазір көрсетемін оны. Анау не зат? Ё-моё. Так, қазір көрейін. Оу, мынау огородтың орнына ма? Серьезно, огородтың орнына осындай егіле ма? Кәне, біреуін ала берейінші. Так, техничный ғой, техничный, ішіне өйтпейді. Короче, қой, өйстіп най. В общем, әдемі екен да. Еба, базар жоқ, е, базар жоқ. Мынаны қарасаңдаршы, көп қой. Ема, просто топ, топчик. Ема, проларды қарасаңдаршы, көп пролар. Е, мэрдің үйін қараңдар. Пустой, иә, пустой. Так, в общем, қой, мен мә, ана колодецті қараңдаршы, колодецті. Мына не сандық мынау? Мен көрейінші. Блок сал, саған сыйлық бар дейді. Серьезно, про осындай сыйлық бере ма, не маған? О, осы блокты тастайтын сияқтымын. Алмазный блок. Ема, потолок ауырма дегенсің ғой. Кәне, тастайық онда. Ой, тастай. Хопа, кәне, не береді екен, сәл күте. Так, в общем, ё-моё, маған үлкен ауыр қылыш берді. Е, ана обычный қылыш қой, не ерекшелігі бар бұның? Так, ұрасың, дым болмайды. Так, что за? Кәне, не істей алады? А, тоқта, мынау шексіз сүр екен. Ема, базар жоқ, мына қылышты лақтыруға болады. Уху, базар жоқ. Е, мына технологияң ұнады маған, ё-моё. Про, про, просто топ. Қараңдаршы, мынандай мықты қылышты, ё-моё. Мынау қалай? Мынау ема, обычный мештер лақтырылмайды, ауыр болады. Мынау ауыр болса да, өйстіп лақтырылынады. Ема, оңай қойшы лақтыру, базар жоқ. Еще шексіз екен. Ема, потолок лақтыра бересің ғой өйстіп. Е, базар жоқ. Ой, мен неге түсіп кеттім? Ё-моё. Қой, онда немді жалғастыра берейін ана жерше, уақытым бар. Кәне, достар, проның үйін көрейік. Ё-моё, проның үйі қандай, қандай екен? Проның үйі көрейікші. Ё, пролар көп екен. Кәне, проның үйі. О, проның үйі менікіндей екен, как обычно, менікіндей. Кәне, сандықты ашып көрейікші. Ал, не бар екен? О, көптеген алмаздар. Ема, базар жоқ. Мынау шын алмаз ба мыналар? Тексеріп көрейінші мен. Так, шын алмаз ба? Да, мыналар шын алмаз, мынау өтірік емес. Қой, құрсын, қоя салайық. Проның өзіне керек болар, өзінікі всё-таки. Так, в общем, мында үйге кіріп көрейік. Бұл не? Еба, мынаның іші онша өзгертпепті про. Неге екен, а? Неге өзгертпеген екен? Ну ладно, не важно. Маған ең бастысы, өте керемет. Маған әсіресе ана огород ұнады. Мынау огород ұнады әсіресе. Ема, зор екен ені проның логикалары. Кән, көрейінші мына изумрудты. Ё-моё, шынымен изумруд екен мынау кәдімгідей. Еба, базар жоқ, базар жоқ. Технологиясы мощный екен. Мынау шеттегі үйлерде тоже сәндеген ғой. Ема, қарасаңдаршы, ё-моё, шеттегі үйлер полный сәндеген. Про молодец, про, про хорош. Пролар көп екен. Проның басын қарасаңдаршы, әдемі да проның басы. Ема, басын сақ қойған өзінің үйін білдірту үшін. Еба, базар жоқ, базар жоқ. Про сындым проға, короче, про хороший. Так, в общем, мына жолдарына дейін алмаз ғой, қарасаңдар, жолдарына дейін алмаз. Просто керемет. Нубтікі әшейін еді. Ё-моё, мына пролардың түрін қараңдар. Пролар көп просто. Сөйлей ма, е, про? Ё-моё, сөйлемейді ғой мыналар. Қой, құрсын, көп екен пролар. Е, ары тұрыңдаршы. Ё-моё, ю, базар жоқ. Даже мынандай несіне дейін изумруд. Ема, базар жоқ, базар жоқ, базар жоқ. Керемет екен. Е, қой, менің уже машинка времени атым бітіп жатқан сияқты. Әсіресе мына қылыш та маған ұнады, өте керемет. Өзім әлеміме алып кетейін. Саған сыйлық бар деді ғой. Маған сыйлық шығар енді, қайдан білеміз? Продан сұрармыз барғаннан кейін. Қой, онда давайте. Ё, мына алмаз статуяға тағы бір қарап кетейінші. Ё-моё, топ, топ, базар жоқ. Про, проның ауылы өте керемет екен. Жақсы онда, қой, онда мен тағы да енді басқа ауыл көруім керек, басқа ауылдар. Давайте, еба, давайте. Ал, кеттік. Ух, жеттім ғой. Ё-моё, жеттім әрең дегенде. Есікті ашайын. Е, про, сенікі мықты екен, е, базар жоқ. Алмаздың эмблемасы өте көп. Рахмет саған. Ема, өзің сияқты екен. Е, рахмет, ұйғашық қой. Нурик, смело. Е, болды онда, смело болса. Вот че там, хакер, читерсің ба, кімсің? Короче, сол сенікін тексереміз ба? Давай, давай, Нурик, давай, давай, кел, кір. Менікі, ой, мықты болады, мен саған айтайын, арасындағы бүкіл мықтысы. Қазір көреміз оның қандай мықты екенін. Кеттік, көреміз. Так, сразу кіріп кете салайық, әңгіме айтпай. Қой. Уа, уа, ух, ема, тағы жеттік әйтеуір хакердің несіне. Ойбай, қой, хакердікіне жеттік. Ема, анау не? Мен ауылды көрмеймін ба? Анау хакердің беті сияқты ғой. Мынау не? Көрейік. Е, лабиринт қой мынау. Ё-моё, лабиринт дейді ғой. Так, мына жақ тупик. Ол мақұл. Так, ойбай, ойбай, қай жаққа кетіп қалдым? Ойбай, мына дым жоқ, мына дым жоқ. Ё-моё. Қаяққа кеттім? А, ё-моё, лабиринт. Сәл миым ашитын бар. О, мынау не? Маған сыйлық па? Серьезно? Кәні, ұрып көрейінші. О, не берді маған? Тағы бір нәрселер берген сияқты. Анау лаки блок қой тағы да. Давайте. О, маған деревянный оружиелер берді. Еба. Астрада кеттік, көрейік тағы да. Опа. Оу. Мынау не? Оу, осы ма маған дайындап қойған? Аха, өз сияқты қара. Да. Дайындап қойған түрі ғой мынау. Тағы көрейік. Так. О, элитра ма, не беріп жатыр мынау, құрсын? О, ема, хакерлер ауылын қараңдар. Мынау не? Мынау не? Еба. Так, дұрыстап қарайықшы. Ема. Дәу бір бәле тұр ғой. Қой құрсын. Кеттік, көрейік. Не деген көп хакерлер, а? Миым ашып кетті мен хакерлерден. Ой. О, чё там, хакерлер, күзетіп тұрсыңдар ма? Мен кіре беремін, маған бәрі. О, анау. Ана читердің өзінің қылышы емес па? Бедрок қылышы. Вау. Соның дәу версиясын салып қойған ғой. Базар жоқ. Керемет. Давай тағы да тексеріп көрейік лаки блогымызды. О, чё? Чё? Е, мен қаяқтан шығатын не? Ох, ё-моё. Житель шыққан қалай кетті? Қой құрсын. Ей, неге қазір жаз ғой, құрсын. Қой, өлтіре салайық. Қатты сындыра салдым. О, тағы не шықты? Палка чё? Соңғысы. Давай, кеттік. Тағы да бір сыйлық берді. Керемет. Қой, мынаны тексеріп тұра отыра беретін сияқтымын. Лучше ауылды қарайық. Вау, өте керемет. Кәні, көрейікші. Давай, опа. О, мынау хакердің өзінің үйі сияқты ғой. Компьютер, мынау взломщик несі тұр. Ема, хакердің үйі, базар жоқ. Тоқ, тоқ, тоқ әйтеуір. Бүкіл жері. Қой құрсын. Шығайық, ё-моё. Кәне, көрейікші, тағы да не бар. Қой құрсын, қолмен жүрейік. Воу, вау. Керемет қой мынау. Керемет. Опа, көрейік шығып. Опа, о, хакерлер, чё там? Чё там, хакерлер, үстінде күзетіп тұрсыңдар ма ана? Ойбай, қой құрсын, құлауға желание жоқ, аяқ ауыртуға. Менде әлі Зевс бар тексеретін, сондықтан аяқ ауыртуға керек емес. Қой, о, ана кузницаны көрейікші, кәні. Кузницада не бар екен? Опа, о, кузницаның ішінде базар жоқ. Не ал дейді? Нурикқа сыйлық дейді. Жоқ, қандай сыйлық? Вау! Бедрок! Бедроковый қылыш! Ема! Мына аты тұр. Бедрок брон дей ма, бір нәрсе дейді, короче. Кән, кешір, хакер, бірақ сені мен ұруым қажет. Тексерейік. О, ема! Бір удардан өлтіріп тастады хакерді. Давай, кеттік, көрейік. Тағы да көрейік. Не шығады екен? Палка, палка, конечно. Давай, осы лаки блог ұнады маған. Хакердің тағы палка. О, тағы бір сыйлық, қой құрсын, мынаны таусамайтын сияқтымын мен. Оу, оу, оу! Ё-моё! Ауып кетті ғой, құрсын. Айбай, аяғым. Мынау не? Ема, огородтың орнына ма мынау? Еба, базар жоқ қой. Житель жүр бағанағы. Лаки блоктың ішінен шыққан. Қой, хакерлер ауылын көрдік. Зор екен, е, базар жоқ. Ә, мына үйде не бар? Тоже күзетіп тұр ғой мына жерлер. Конечно, мына жақта да соның офисі. Бірақ бұл жақта, ну, компьютер жоқ, основной анау сияқты. Мәссаған, жолдарының өзі бедроковый, базар жоқ. Қарасаңдаршы, мына шеткі үйлерді де жасаған. Мә, керемет. Соңғы біреуін аша салайық. О, стрела, о, лук, базар жоқ. Уху! Керемет. Мә, ана до того ана светіне дейін істеген, базар жоқ. Мә, хакерлер, базар жоқ екен. Ой, онда. Мә, хакерлерді миым ашып кетті. Онда мен үйіме қайтайын, жігіттер. Менде әлі біраз адамдар бар. Давайте. Біраз дегенде, бір ақ адам қалды уже. Хакердікі зор екен, базар жоқ, керемет. Мына жерде шығатын жері бар екен. Онда осы заттармен бірге кете салайық. Заттар по-любому шыққаннан кейін жоғалатын сияқты. Давай, ашып көрейік тағы да. Че, житель, житель, житель? О, мощностін тексеріп көрдім, зор екен. Жительді екі удармен өлтіріп тастады, просто керемет. Онда ал, қолымнан бүйтіп алып тастайын, қолмен бүйтіп. А, а, ух, ема, жеттім мен бұл жерге де. Қой, құрсын, хакерден шығайын. Е, хакер, базар жоқ, сенің нең мощный екен. Е, айттым ғой, менікі бәрінен лучше болады. А так, е, ерте қуанба, Зевстікін көрейін. Ал Зевстікі соңғы жалғыз екен, сосын көрейін. Ал сразу кіріп кете салайық та и рычагты басайық. Басым ауырып кетті ше бағанағы неден. Давайте. Ау, ё-моё, жеттік қой. Е, басым айналып айналып шаршадым ше уже. Ё-моё, мынау Зевстің не жағы ма, базар жоқ. Бірінші жолмен былай күтіп алса, дерзкий сияқты ғой. Ю, бәрі золотистый, кварцевый өзі сияқты. Ё-моё, керемет. Зевстікі базар жоқ, керемет екен. Е, топ екен. Е, кәне, көрейікші, аралап көрейік ар жақты. В общем, вау, мынау соның үйі сияқты ғой, Зевстің. Иә, үш компьютер бар екен, точно сонікі ғой, по идее. Маған че-то Зевс қандай сыйлық таңдаған сияқты. Мынау не? То есть бағанадан бері көзге түсіп жатыр ше, қазір оған да барамын. Так, мына кузница, ё-моё, бәрі алтын, күшті екен. Еба, ана жақта да кровать там жоқ, сандықта. О, қасқа матига қойып қойған қалай кетті жалпы? Сәл сөйткені бар екен енді. Так, ё, мына огородтарды қарасаңдаршы, просто золотистый блок. Еба, мынау шеткі үйлер, ё-моё, қарасаңдаршы, базар жоқ. Ана үсті қызық болып жатыр маған, барып көрейікші, как она есть. Так, кеттік. Хопа, хоп. Кстати, не, церковьті көрмейміз ба? Ё-моё, давайте церковьті көрейік. О, церковьтің іші дым өзгермеген, сол баяғы, бірақ кварцевый, золотистый болған, короче. О, ең үстінде, міне, анау не тұр сонда золотистый блоктармен? Судың үстіне, ойбу, түстім суға, базар жоқ. Сәл ауырып қалған бар енді ше. Так, кеттік, көрейік. Ал мынаның үстіне мініп, не бар екен бұл жерде? Еба, Зевс, скорость қандай, скорость? Не мынау? А, анау типа Зевстің күші ғой анау, иә, торнадо деген сияқты ма, қандай? Анау тоқтың суреті бар ше, сондай, короче, мынандай сондай знак қой, короче, примерно түсінгенім бойынша ше. Керемет, базар жоқ, үстінде әдемі тұр да. Еба, ауылды өйстіп қарасам болады, керемет, просто топ екен. Е, не болса да ұнады маған Зевстікі. Ойбай, в общем, бәрі күшті, тек нубтан басқасы. Нубтан көңіл тиіп қалмасын енді. Ё-моё, в общем, мына жолдары теп тегіс, кайф қой. Еба, дерзкий екен, дерзкий. Есігін жаба салайық. Мына үйлерде дым жоқ екен. Короче, Зевс мені че-то андай қинағысы келмеген сияқты, әшейін по приколу істей салғандай болыпты. Әйтеуір керемет, бірақ Зевстікі ұнады, дизайн өте күшті, даже светіне дейін істеп қойған ғой, базар жоқ. Қой, онда осылай көрдік Зевстің не жағын, үй жағын. В общем, осындай әдемі екен ауылы, базар жоқ. Ана үстіндегі знактар өте керемет енді. Ё-моё, керемет екен үйі де, бәрі. В общем, кіріп, в общем, өзіміздің мекенжайға қайтайық. Болды, уже басым айналып бітті. Давай, кеттік. Уф, да, ё-моё, жеттік қой әрең дегенде. Е, басым ау, басым ай, басым. Зевстікі күшті екен, ә, хакер, ә, зор екен, базар жоқ. Ә, өз ауылыма оралдым ба? Ә, рахмет, читер про Зевс, нубқа да сәлем айтың. В общем, осындай, рахмет сендерге, ауылыңның бәрі мықты екен. В общем, күшті. Е, осылай келе береміз ғой тағы да, смело, смело. Е, давай, давай, келеміз ғой тағы да. Давай, давай, кеңдер, смело. Тағы да осындай сайыстарды ұйымдастырыңдар. Ал енді мынаның бәрін жинаңдар, кетесіңдер ма, өздерің біліңдер. Иә, кетеміз ғой қазір сәлден соң. Давай, ең бастысы ұнаса болды. Подписчиктердің өзі шешетін шығар, кімдікі қатты ұнаған. Иә, шешеді ғой, шешеді. Қой құрсын. Ал чё там, достар, бүгінгі влогымыз ұнаған болса, осындай про хакер, в общем, ауылдары керемет. Смело лайк басың, арнаға тіркелің, комменттеріңді жазың. Менің просто мынаның бәрін төртеуін де істеп өтем дегенше, басым айналып кетті, натуре бар ғой. Давайте, в общем, қой, қой, мен барып үйге жатайын, ё-моё, демалайыншы, басым айналып өтті ғой, ё. Қой, жаттым мен, давайте.